Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Ayni paytda biz Qoraqalpog'iston Respublikasi Xo'jayli tumanidagi eng ko'hna manzillardan biri Govur qaladamiz. O'tgan yillar davomida ushbu hududda ko'plab arxeologik tadqiqotlar, izlanishlar olib borilgan va ular natijasida qiziqarli, hayratlanarli xulosalar olingan. Ko'rsatuvimiz davomida ular haqida kengroq ma'lumotlar beramiz. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom eting. Міне біз бүгін Мұздақан археологиялық комплексінің Гаур қала бөлімінде тұрмыз. Бұл жерлер хақында дәстүрлі археологиялық мәліметтер 1928-29 жылдары Россия ғылым академиясының уәкілі Александр Якубовский тарапынан берілген. Һәм кейіншілік зерттеулер екінші жаһан ұрысынан кейін 1946 жылы Сергей Павлович Толстов басшылығындағы Хорезм археологиялық-этнографиялық экспедициясы тарапынан зерттеулер давам ettirilген. Тикарғы зерттеулер әсіресе 1960 жылдардан басталып әсіресе бұл жерде аэрофотосинемка өткерілгеннен кейін қаланың текардан топографиялық майданы алынғаннан кейін топографиялық снимкілер алынып өлшемлер алынғаннан кейін басталды. Әсіресе 62-64 жылдары бұл жерде зерттеулер алып барған Гаур қаланың некрополь бөлімінде сақталған қабірстан бөлімінде Вадим Николаевич Ягодин һәм Телман Ходжаев басшылығындағы зерттеулер нәтижесінде 600-ден астам қабірлер зерттелінеді. Һәм оларды үйреніп шығып бұл жердегі ескі Мұздақан қала аймағындағы, ескі Гаур қала аймағындағы халықтардың антропологиялық типтері, олардың үрпәдет дәстүрлеріне байланысты болған бірді жарым мағлұматлар толық үлкен монографияларына келтіріледі. Ал кейінгі зерттеулер болса, Гаур қаланы әсіресе 1985 жылдан бастап Қарақалпақ мемлекеттік университетінің археология отряды тарапынан толық зерттеулер давам ettirildi. Һәм елеге шеген станционар түрде зерттеулер алып барылмақта. Зерттеулер нәтижесінде әсіресе өткен ғасырдың 90-шы жылдарында сол Гаур қаланың 8 гектар жерін иелеген су қорған менен қорған дивалмен қоршалған қорғану объекті зерттеген болса, соның бір бөлімі сапланған цитадель, яғни арк біз тұрған орында зерттеу жұмыстары алып барылады. Оны басшылық еткен ұстаздарымыз Мырзалаға Төребеков, Мырзаматаға Мәмбетұлаев басшылығындағы үлкен ілімпаздар тарапынан зерттеулер сол уақытта давам ettirildi. Гаур қаладағы зерттеулер нәтижесінде бұл жерде патша сарайынан, яғни 7-ші ғасырдың ақыры, 8-ші ғасырдың басында қайта құрылған сарай бөлімінен 40-қа жақын орынлар ашылады, өжірелер. Оның орайлық бөлімінде үлкен дво шарбақтың болғалықтары анықланды. Оның дөңгірегінде пақса диуарлардан, блоклардан, әнде піспеген керіпшілерден, хам керіпшілерден құрылған, сол уақыт там болған керіпшілерден құрылған құрылыслар үйлер орынлары анықланды. Осы патша сарайының ішінде бір қазулар нәтижесінде соныңмен бірге бірқатар материалдық мәдениет бұйымдарымен бірлікте бұл жерде терракоталық бұйымдар, сондай ақ диуарлардағы әсіресе алебастр менен сыпалып істелген айрым реңлі краскалар берілген өжірлердің барлықтары анықланады. Зерттеулер соны алып келді. Бұл жерде қаланың осы цитадель бөлімі кейінгі дәуірде әсіресе 9-шы әсірге келіп ерте қарымшылық дәуірінде қайта құрылғандықтары һәм оның диуалы сыртқы бөлімі 1,5 метр жоғары 76 метрге шеген, төменгі бөлімі болса 1,5-2 метрге шеген баратын диуарлар менен қоршалғандықтары, осы гофр диуарлар менен әмелге асқалы көрінген. Оның қазіргі шеген құбыла бөлімінде оның гофр диуардың 1 метрден сияқтырақ болған бөлімлері сақланып қалынған. Азыр сіз 7-9 асырдағы халат хақында гапырыпсыз, тоғры ма? Мынағанда бұл қалаға қайсы дәуірде салынған? Дұры орылы сауал. Бұл жерде зерттеу соны көрсетті. Зерттеу нәтижесінде археологиялық шұрып тасталған пайтта бұның астындағы мәдени қатламлар біздің ерағымыз шеген 4-ші, 5-ші асырға тиісті болған материалдық мәдениеттердің табылулары қаланың хақиқаттан біздің ерағымыз шегенгі сол дәстүрлі ерте антик дәуірінен бастап салынғандықтары һәм соңғы антик дәуірінен шеген жасағандықтары, қалада айырым уақыттары үзілістер болғандықтарын дәлелдейтін мағлұматтар ұшырасты. Соны айтып өту керек, қала өжірелері ішінен бірқатар материалдық бұйымдар, яғни сол қаланың жоғары мәдениет рауажланғандықтары, гүлалшылық өндірісі жоғары дәрежеде болғандықтары, сондай ақ діни сенімнің орындарымен байланысты болған дахманың орындарының қаланың шығыс тарапынан табылулары бұл қаланың диуарларын өз дәуірінде қоршалып, сол жерде халықтың текарынан қорғану мақсатында пайдаланғандықтарына дерек береді. Сонымен бірге қала айтып кету керек, қаланың топографиясын тән мағлұматтардан
Бул қала 8 гектар жер майдан иелесе, бул табиғи баяғы айымғы Хорезм дәстүрлеріне, айым қулары халықтарының дәстүріне муафық табиғи төбешіктен салынған. Юваларының бәлендігі айрым орны 22 28 метрге жеп, ең жоғары репертошка 28 метрге жеген толық сақланып қалған жердегі материк көлеміне басылады. Қала дивалы 8 үлкен мінарамен қоршалған. Мінаралардың аралықлары 30-35 айрым жерде 60 метрге жеген болады. Яғни бұнда әсіресе шығыс тараптегі тикарға қала, қалаға кіріп келетін дивалдың екі тарапында да қала мінаралары сақланған. Оны шеңбер тәрізінде, ярым шеңбер тәрізінде ісленіп, кеңлігі 10 метрге жеген барады. Диваның, қаланың дивалары айрым дәуірде қала қайта құрылғандықтарынан, әсіресе кірер ауыздағы мұнаралардың қайта бекемленуі, олардағы түйініктердің қойылулары, оқ ату үшін, оқжайдан оқ ату үшін мүшеленгендіктерін дәлелдейді. Бұны қала берсе, ұстазымыздың Мырзала Төребековтің айтуы бойынша, бұл жерде де қала диуарларының арасындағы кеңлікте, әрқилы кеңлікте жайласқан мұнаралар оқ атуға қолайластырып, сондай ақ қаланың сыртқы тигарғы диуарынан 7-8 метрге шеңбер тәрізді шығып тұрған қалқылары қалаға қорғаныс мәнісін келтірсе, қорғанысы бекемдесе, қаланың сыртында да айрым орындарда бүгінге шеген қалапта, едеге шеген сол тигарғы абарентті вал, яғни қорғану вал деп аталған валы сақланып қалған бөлімдері жайласқан. Құласы қала 11-ші ғасырдың соңғы мәрте қайта құрылған болса, 10-ші ғасырдың басына келгенде тікелей монғолдар тарапынан қиратылған. Лекін ислам цивилизациясы, араб мәдениеті кіріп келуіменен бұл жерде тикарғы халық өзінің ескі діні, яғни отқа табынушылық діні, сонымен бірге зарастризм дініне сиынушылығы дауам еткен. Бұның дәлелдейтін мағлұматтардың бірі ұстазымыз тарапынан табылған қаланың шығыс бөліміндегі дахма жайласқан орны, һәм дахманың астына фундаментал тәрізде 4-6 метр бәлендікте арнаулы платформаның салынулары оны дәлелдеп көрсетеді. Қала тикарынан шығыстан келген дарвазадан қаланың орайына шекем келген, һәм ол бір тарапы бір жолдың үлкен тикары бөлімі қаланың цитаделі ең бәлент болған арк бөліміне алып келінген. Екінші бөлімі бәлкім осы қалаға жайласқан тикары қаланың тикар храмына алып келген болуы мүмкін, бірақ оның орындар әлі кеше толық әзірленген жоқ. Енді бұл қалаға қайсы томаннан кірілген? Мына шы Хорезм шохлар давридаги оша қалалардан нимаси билан фарқ қилади, қайсы жиҳати билан ўхшаш? Дарвоза битта бўлганми бу ерда? Міне, ҳақиқатан шығыс тарапында қаланың тикар дарвазасының орнын сақлаған ол орайлық көше арқалы қалаға алып келгендіктері, сондай ақ батыс тарапта да қаланың ізінің орындары, дивалдың ізінің орындары барлықтары қалада екінші дарвазаның болғандықтарын дәлелдейді. Бұны қала берсе, Гаур қала атамасы тоқтап кететін болса, ақиқатта арабтар келгеннен кейін ислам мәдениеті кең жайылғаннан соң бұл жердің халқының жағы өзінің ескі дін тәртіптерін, діни тәртіптерін сақтап қалулары, үрп әдеттерін сақтап дауам етулері олардың өзге дінге сенушілер, яғни гаурлер деп атап кетуіне тикар болған болуы мүмкін. Себебі кейінгі дәуірде ислам мәдениеті кең таралған, әсіресе 10-11 ғасырларда некрополь бөлімінде шығыс тарапында жерлескен қабірлерде зарастырлар қабірлерімен бірлікте ерте мұсылман дәуіріне тән болған қабірлердің де табылулары бұны айқын мысал сипатында көрсетіп келеді. Бұл қала өзінің сол халқы дінтикар дінде сақланып қалумен бірге, сонымен бірге қала тұрғындарының әулиетлары ислам дінінің тикарғы мазмұнларына, тикарғы бөлімлеріне қабілетті бастағандықтарын дәлелдейді. Қала берсе, қаланың әрқилы орындарында, сондай ақ шығыс бөлімінде, арқа бөлімінің аймақтарында, қазып зерттеу нәтижесінде қарымшақтар дәуіріне тиесілі болған орындарым табылды. Бұдан қалса, бұл көрсетеді, уақытынша сол дәуірде монғолдар келемен дегенше қаланың үсті белгілері тіршілік орайы сипатында пайдаланған қала білдіреді. Ал қаланың жайласу орны болса, әлбетте бұл әйемгі дәуірден бастап Хорезм мемлекетіне тән болған құрылыстар тикарында әмелге асырылып, бірақ лекін жайласу ішіндегі айтайық арктың жайласуы яки болмаса оның басқа объектілердің жайласулары өзіне тәлігімен ажыралып тұрады. Қала берсе, ескі қалалардың бірі бұл бұдан батыста 30 километрден Гурганш қаласының жайласуы, бұл Мыздаққан қаласының, Гаур қаланың өз дәуірінде үлкен трансконтинентал жолдардың, яғни Ұлы Жібек жолының бойында жайласқан халықтарынан һәм олардың алып келген материалдық мәдениетімен байланысты өз рауаждарын тапқан халықтарын білдіреді. Қала 13-ші ғасырдың басына келгенменен монғолдар келуіменен бүтінлей қирап қалмаған, лекін осы төбешікте тіршілік тоқтағанына қарамастан қаланың төңірегінде әсіресе құбыла тараптарда, әсіресе шығыс тараптарда, оны қалай берсе арқа тараптағы 200 гектар жер аймақтарда, яғни екі төбешік арасында жайласқан 200 гектарға шейін аймақтарда қалада мақам басқан. Біз тұрған жай көрініп тұрыпты, бұл жерде қандайдыр қоналардан ибарат екенлігі сезіліп тұрыпты. Бұл енді үкімдар жайлаған жай деп хисоблаш мүмкінмі?
Albatta, her bir su Kubla Aral boyunda kalaların berinde sol tikarından 3 bölümden tırat onu. Yani kala Ark bölümü, Şahristan kalanın özünün içki bölümü, sonunda Rabat bölümü tırat onlar məlim. Orta asırsa bu triyada, üstündeki orta asırlar Arap geograf avtorlarında. Aytıp ötek, su Mızdaqan hakkında mağlumatlar, tikarından 10. asırdagi Al-Istakhri minetlerinde, İbn Khordadbek minetlerinde, azlı kem Balkhi minetlerinde uçrasa, al tolorak mağlumatı so 10 asırın ahırı, anıqrağı 886-88 yılları bu jörde bolğan Arap elçisi Al-Makdisi'nin mağlumatlarında aytıladı. Mızdaqan ülken kala, onun dögöründe 12 min rustak bar, onun ülkenlüğü boyunca Gurganjga teñlese aladı degen mağlumatlarda körsetip ötedi. Asar atıqalar ham topilgan o'sha qanday qadar detallar. Albatta misol juvunu bölmeden keletin bolsa ülken tastan islengen dombalak pişindegi taşnavlar, anonu Qaratauda islenip kelip sol ortası tesilip dögörüne bir neçe tesikler koyulup, astına su agar koyulup, sol kanalizasyon sistema sıfatında paydalanıqları. Onun dögörüne atrik qarımşaqlar dövrüne tam bolgan piskin gerifterden bölgen ülken formattagı 32, 32, 33, 34 көлемдеги керипчилерден коюлуп калалуулары, анын мүндү көрөндө кишиде бордюр салынуулары бул тазалыкка этибар бергендердин керек береди. Кала берсе каланын усу цитадель бөлүмүнүн урайлык бөлүмүндө башка калаларга тән болгон мына ортада шарбак болуп, бул жерде маданий демалыш орундары кызметтен аткаргалыклары бекар эмес. Жөн эмес, демек биз азыр Рабат кысмын эң бир күзөтсөк да бергеликте ошол жерде сухбатыбыз давам кылса. Жөн эмес. Sizden soramoqchi bo'lganman, men sizdan bu yerda o'zingiz izlanishlar olib borgansizlar. Va ushlar xulosalar haqida bilish kerak. Umuman Gavur qaladagi hayot keyin tashqarida davom etgan ekan, ushlar haqida ma'lumot bersangiz. Ha, albatta, bu yerda hayot tugagandan keyin 13-14 asrlarda, ya'ni 13 asrning boshida Mo'g'ullar bosqinidan keyin hayot pastki qismlarda, ya'ni mahallalarda davom etilgan. Hozirgi kungacha ustozlarimiz tomonidan, arxeologlar tomonidan 8 ta mahalla aniqlangan. Ulardan mana bu tomonda asfalt ko'rinib turibdi. Asfaltni o'ng tomonda 5 ta mahalla, u tomonda esa yana 3 ta mahalla aniqlangan. Hozir biz shu yerda qazishma ishlarini davom ettiryapmiz talabalar bilan birgalikda. Hozir biz 4-chi mahallani qazyapmiz. Bu yerda mahallalar bir-biriga ko'chalar orqali bog'langan. Mahallalar yana har xil nimalarga kasblar bo'yicha bo'lingan. Masalan, shisha sozlar mahallasi, temirchilar mahallasi, nonvoylar mahallasi, kulolsozlar mahallasi, shunaqa qilib alohida-alohida mahallalar bo'lingan, ya'ni kasbkorlarga qarab bo'lingan. Bu yerlarda yana chekaroqda o'sha qabristonlarga yaqin joyda mahallani bitta mahallaning ichidan masjid ham topilgan. Bu demak, bu yerda o'zini boshqaruvi bo'lganligidan dalolat beradi. Keyinchalik yana ikkinchi mahallada bir feodalni, ya'ni yer egasini, katta yer egasini o'sha o'zini bir mehrobi, ya'ni masjidga o'xshagan sig'inadigan joyi ham aniqlangan. Hozir biz mana qalani tashqi qismida turibmizda. Bu yerdan menimcha devorlar qanday bo'lganligini tasavvur qilish mumkin nomlar. Shunday emasmi? Bu haqida qanday ma'lumot bera olasiz? Rahmat, savol. Mana bu devorlarning ko'rib turibsiz o'z ko'zingiz bilan, bu Citadelning g'arbiy tomoni hisoblanadi. Devorlarning ayrim qismlari g'ana saqlanib qolingan. Shunga qaramasdan devorning buning keyingi davrda qurilishini bildiradigan, ya'ni 10-11 asrda qurilishini bildiradigan kamishviy pokrov. Buna Citadelning astina fundamentalni tikar qo'yilgan. Fundamental tikarning ustiga devor arqning devori o'rilgan. Uning astiga tagi bo'lsa 5 metr qalinlikdagi qamishdan ishlangan bir qator qatlam tashlangan. Bu qamish qatlami devorlar zaxtni o'tirmaslik vazifasini atqarsa, buning tagiga fundamental tikarga astida bo'lsa, Amudariya loyining astida xumdan akib qo'yilgan, bu birinchidan qala devorlarini gidro izolyatsiya vazifasini atqarsa, ikkinchi tomondan bo'lsa antisemistik xarakterga ega bo'lgan. Devorlarga taram qilgan paytlari ular o'z ma'lum darajada shayxalib devorning qulab ketmasligini ta'minlab turgan. Seismik jihatdan seismik va xavfsizligini ta'minlab turishga qurilish bo'lgan. Va shunday ekan, keyingi paxsa orqali borib, yuqorida devorga bo'lsa, gofer sifatida salingan. Bu gofer sifatida salingan shaharlarning biri yana biri, masalan, Jamqalada ko'rish mumkin. Buni akademik Tolstov o'z davrida Xorazm shaharlari ichida shu eng o'ziga xos bina bilan salingan, ularda mudofaq yani qo'rg'onuv xasiyati kemirek, al kersinşe bolsa ol bizinu sıfatına iyi degen maselelerde öz kitaplarında aytıp ötken.
Kaladın doğru yönünde olsa elbette barlı kalılar sayakla korganı istemasına kredi oğun kandekler boğun. Bu kandeklerden ayrım oğrular saklanıp kalan. Asır sebe 1960 yılı ayrı fotosimka nötçesinde sürgün payıda kaladın doğru yönünde irrigasyalık oğrular. Asır sebe soğuk şaharının kalanın batıs tarafından Amudaryanın tikarğı bağdarı ağı bütkenlikleri. Bu 14-cü əsrin axırına çəkin davam etdiyiniklərini aytadı. Bu demək davrlar ötən sayın qala divarları balantroq kötərilib bara vergan. Doğrumu şunday deyib düşünsək bolarmı? Məlum bir dövrdə kiçikroq bolgan, keyin zamanəvi tarzı. Bu as tagi tegindəki əsərsə mədəni qatlamı deyə qayıqdan anıqla desə material mədəniyyət şunu məsələn keramika buyumları 7-ci əsrin axır 8-ci əsrdə bu qayta qurulğanı. Ondan keyin keyingi dövrdə üstüne yine saray salınganı, o saray, burunlu sarayın üstüne yine saray salınganlıkların direkt biretin bağlamatlarının biri. Yani keyingi son yerde karizm çatı dövründe kayta kuruğu yüzde ökelgen. Degen men de bärbir örek atrafta halk su polikologa sebeplerge baylansılı, siyasi sebeplerge baylansılı, ekonomikalık sebeplerge baylansılı, usu kalada tikanın konum tapkan. Jaugerçilik paytlarında kaladan korganın sıfatında paydalanıp kelingen. Onun dayalı etu mağlumatlar biri, jaha joqarda aytıp öttük, kalanın ülken balen dual menen qorşap alınganlığı, kalanın қорғану минераларының, күзету минераларының салынғалықлары қалада, һәм бу жерде оқ ататын түйнекләрнең қалдырғалықлары, бу қалада тикарда үлкен қорғану мақсатында пайдаланғалықларын дерек береді. Демәк, жүдә мустахкам пышык диварларга ега булган дишимиз мөмкин, тугрымы? Туры, туры. Неки хакында қорғану диварлары мен қорғану вазифасын атқару мен бирге, кейинге дәврдә мәмләкәтнең мәлим дәрәҗә тынчлык орнавы, Қарымшақлар дәүләтнең мәмләкәтнең җида киңәйүләре, бунда сол кейингелек роскыш, ягъни экономикалык яктан кудрәт калган көтерүләре, буның диварлары әсәрсе материал мәдәниятдан күренә. Мәсәлән, без әйтәк, 12-нче әсәрдән башлап бу җирдә бер гана гүзәлчелек өндерисендә минай типиндәге гүзәл өндерисләре, селатон типиндәге Китайдан китерелгән, яки мәсәлән, люстра типиндәге алдынгы Азиядан китерелгән, яки мәсәлән, кашин типиндәге Ираннан башланган гүзәл дуслар өнемләреннән көпрәк очрасат. Буның бүтән бүлекләре, ярым бүтән бүлекләре, әсәрсе фрагментар, ягъни бүлек халатлары җыда көпләп очрасады. Буны әсәрсе күрү мөмкин ерте Қарызым шахлар дәвре. Ondan keyingi dövrde altın orda kabartalarına cüda buzatlar köbrek işe sağdı. Aslında bu materyal maddiyatın ülgülüyor. Bundan sıkarı bu cerde şişe büyümlerin kaldıkları, gülaşlık ünlülerin sıkarı, hem de temir büyümünün kaldıkların tavlıları, ауыл тикардан темир буюмдардын арасында сол ауыл кожалыгы менен байланыштуу болгон курал өнөрмөндөрдүн силеген буюмдарынын табылуу, көплөп бизнес буюмдарынын табылуулары, калада үлкен бир маданияттын ошагынын болгалыклары, өз дәвринде бул жердин мамлекеттик экономикасы гүлдөп жасагалыклары, халкаралык Улуу Жибек жолунун бону жарасагалыкларын далилдетүүн бир катар маалыматтарды тасдиктайды. Усу каланын бүгүндө агро культураны, агромаданиятты билдиретін ұсы тикарғы өрс орылары, тикардан өсімілікілерді өсіреті оған орылардың майданлары анықланған. Бұл тикарынан ұсы жерде агромаданияттың жоқарды орылған қалын қалады көрегіндегі қаланы аз оқат өнімлерін тәмінеп тұру үші өнімлердіңе болғалықларын дәйлі тұғы мағылматларының бірі. Хорезм моғылар басқыннан кейін білеміз ке, o'zini tez o'nglab tiklab olgan hududlardan biri hisoblanadi va bu yerda ham shu mahallalardan topilgan buyumlardan biz bilishimiz mumkinki hayot yaxshi maromda davom etgan mahallalardan issiqlik ta'minotlari bo'lgan issiqlik pechlari bo'lgan ular tepaga mo'r orqali chiqib butun bir tizim sifatida ishlatilgan issiqlik ta'minoti bilan ta'minlangan o'zlarini oshxonalari bo'lgan keyin yana uylardan bo'lmalardan peshlar, qozonlar topilgan. O'sha davrda Oltin O'rdaning markaziy shaharlarini, ya'ni Saroybotu, Saroyberka, poytaxt shaharlari bilan Xorazmning o'sha davrda savdo-iqtisodiy aloqalari yaxshi munosabatlarda bo'lgan. Ko'hna Urganch yonidan o'sha davrda savdo yo'llari o'tgan markaziy qismlar bilan bog'lovchi aynan shu Govurqala atrofidagi Oltin O'rda mahallalari bu yer Ko'hna Urganchga yaqin bo'lganligi uchun qulay joy bo'lgan va savdo-sotiq yaxshi rivojlangan hududlardan biri hisoblangan. Hozir qalani qaysi qismida turibsiz? Mana shu qismi haqida, hudud haqida ma'lumot bersangiz. Aha. Mana bugun hozir mana Qavur qalaning bizlar shig'is tikarg'i darvozasi qasini turibmiz. Bu shig'is darvoza keyingi davrda ustozimiz Mirzalog'a Turbekov tomonidan izlatilgan. Ham qalani izlatilgan natijasida qalaning darvozasining ichki bo'limi оның кеңлігі 12 метрге шейін барады ұлығы, қалыңлығы 2 метрге шейін барады ұлықлары қатты мәдени қатылмары тикарына анықланған. Хәм қаланың ұсыз дарвазаның, яғни шығыс тикарғы дарвазаның Гәуір қаласының өлімінде, оның шеп тарапінде үлкен алдыға шыңғыраған бәлен
minara salıngan. Orada sizin tırpta mı şu minarada? Ha, minarada şep tarafında salıngan. Екінші бұл тарапта батысқа кететін мұнараның арасы 60 метр. Екеуін құрайды. 60-65 метрді құрайды. Міне сол бұның алдыға шығып салынған себептері бұл қорғану мақсаттарын күшейту мақсатына сенген. Себебі алдыға шығып тұрған, үстінде тұрған жауынгер қалаға кетірген жаудың оң тарапынан атуға қолайластырып істелген. Һәм де мұнараның іш тарапында арнаулы құмлардың, яғни қатара құмлардың, азауқат салынған құмлардың, су запастары салынған құмлардың бөлімдері табылды. Һәм қала берсе қаланың алдыңғы бөлімінде, яғни сол қобла тарапындағы шығысты Шығысам қола тарапында. Оның лабиринт сыман сипатын сіпетіленген бір қанша төбешіклердің орынлары сақланған. Олар сол алдыңғы қобылан қорғаныс мақсатын, стратегиялық қорғаныс мақсатын күшейту мақсатқалаға істенген білер мәлім. Сонымен бірге қазу процесі уақытында, әсіресе кейінгі дәуірдегі 2010 жылдан кейінгі қобыла қоныс деп аталған орынлар қазу нәтижесінде одан бұрынғы 2003-2004 жылдары арғы қобылаға аймақтарда шығыстың қаланың қобыла тарапында қалады. Осы аймақтарда үлкен кварталдардың орынлары бұл төбешіктердің үстілерінде соңғы қарайымшақлар дәуірінің құрылыс орынлары, онда квартал мешіттің болғалықлары, яғни қала халқының өсуіне байланысты өз алдына кварталдың да арнаулы мешіт болғалықлары айтылады. Себебі деректерде, мәселен, араб парсы авторларының деректерінде, әсіресе араб тіл 10-11 ғасырда, бұл жерде Хорезм қалаларының көпшілігінде жәмиетлік орынлардың, яғни мешіттердің, медреселердің, сондай-ақ қанақалардың, мешіттерге тиісті болған тахаратханалардың һәм басқа да жәмиеттік бұдалардың болғалықтары айтылады. Жасау бөлмелерімен бірлікте бұл қазу процесі ақыбетінде арғы құбыла тарапқа өткен сайын декарынан өндіріс орындары барлықтары мәлім болды. Өндіріс орындарының ішінде соның ішінде гүлалшылық бірқатар мастерскойлардың табылулары, бірнеше бір емес бір жұпласқан мастерскойлардың табылулары бұл өндірісті үзіліксіз түрде істеу мүмкіндігін пайда ету мақсатында істелгендіктері. Қала берсе олардағы пайдаланған шықты көрегіндегі материалдық мәдениеттің барлықтары бұл жерде үлкен өндіріс болғалықтары, сондай-ақ тек қана жасау бөлмелеріміз, өнімпаздардың көрсетуінше, әсіресе байпак, акимшіліктердің өздерінің мағлұматтарына көрсетілуінше, қалада 10-11 ғасырға келген сайын Мавернахр, Сырдария бойы қалалары, һәм соның ішінде Хорезм қалаларында өндіріс орындары қаланың сыртқы бөлімдеріне көшкелікілері, өз алдына жуалар мен қоршап алулар ақында мағлұматтар кең түрде әдебиеттерде ұшырасады. Толық өрнелмеді бұл қала. Қалы тадқиқотлар олып болуш керек, то'g'ri mi bu yer? Бұл жерде әр жылы Қарақалпақ мемлекеттік университетінің археология кафедрасы, тарих факультеті студенттері құрамында басшылығында әр жылы май, июн айларында бұл жерде стационар археология зерттеулер алып бармақта. Һәм бұның зерттеу нәтижесінде көплеп бұл жерден бірқатар ілім докторлары, бірнеше ілім кандидатлары, яғни кейінгі дәуірде PhD тарих пәндері бойынша философия докторлары, бұлар өз міндеттерін шықты, өз міндеттерін жүзеге шығарды. Бұл болса елеге шеген кейінгі дәуірдегі зерттеулерге де, сол өзіміздің магистрант студенттерге де, бакалавр студенттерге де үлкен өздерінің диплом жұмыстарының темалары болуларына, өздерінің зерттеу алып баратын темалары болуына қызмет ететіні сөзсіз. Себебі бұның материалдық мәдениеті жүда кең. Яғни соңғы апрелер дәуірінің 7-8 ғасырға тиісті болған мәдени хаттамалардан, одан кейінгі дәуірде ерте Хорезмшах дәуірінің бірқатар теңгелерінің табылулары, Хорезмшах дәуіріне тиісті болған Текеш, Алауаддин Текештің, Эл Арсланның, Мұхаммед Сұлтанның теңгелерінің табылулары бұл жердің материалдық мәдениетінің хақиқаттан сол дәуірге тиісті екенін дәлелдейтін нумизматикалық материал болып саналады. Яғни бір сөзбен айтқанда материалдық мәдениетпен бірлікте нумизматикалық материалдар мәдени хаттамалар анықтастыруда оның қайсы дәуірге тиісті екенін белгілеуде көрсетеді. Соның мен бірге айтып өту керек, құбыла қоныстың үстігі бөлімінде азды кем жағдайда, яғни ярым плацист көлемінде үстінде Алтын Орда дәуірінің материалдары ұшырасады. Мұнда демек уақытша келіп сол Алтын Орда дәуірінің қоныс басқандықтарын, халықтың тұрмыс басқандықтарын білдіреді. Қалада Тіркияның тіршілік тоқтағаннан кейін бұл ма тоқтап қалмаған, қаланың тикарық халқы оның Рабат бөліміне көшкен. Әсіресе яғни Алтын Орда кварталлары деп аталған, сол білеміз, біздің бір уақытлары 13-14 ғасырда үлкен орта орайлық Азиядағы үлкен мемлекеттің бірі Алтын Орда құрамында болғандықтары деректерден мәлім. Міне соның ішінде бұл жердің Үргенішпен бірлікте, яғни Үргеніш, Гурганшпен бірлікте Алтын Орданың ең мәдениеті рауажданған аймақтарының бірі болғандықтарын ілімі жақтан бірқатар тек қана ілімі жазба деректерде емес, ал материалдық мәдениетте мұны дәлелдеп келмекте. Яғни сол Хорезмде даярланған гүлашылық бұйымдарының, басқа да бұйымдардың сол Алтын Орда тикар қалаларына жеткізіліп берілген, әсіресе майолика мен безеулер, мозаикалар мен безеулер сол аймақтарда кең ұшырасатындықтары айтылады. Ілімпаздарымыздың болжау пікірінше Рабат бөліміндегі тикарғы 13-14 ғасырдың ақырына шейін болған тіршілікте қала халқы 15 мыңға шейін көбейген екілері,
Олардың һәр кайсы бер кварталда өз алдына мешітлердің орындар болғалықлары, яғни Тикарға 14-15 ғасырда тиісті болған, 14-ші ғасырға тиісті болған анығырағы Аққанақа деп аталған сол жердегі жұма мешітімен бірге Тикарға орайлық жұма мешіті өмірге. Кварталларда мешітлердің сол діни рухи мәдениеттің орайы болып қызмет етерліктерін беретін мағлұматтарын көрсетіп өтеді. Демек, қадымдан Мұздақ хан бұл таман бағлық болған. Doğru mu? Doğru. Bu yani Gavur Hala, mesela biz 13 yaşlar basında tırışılık toktağı degen menim. Bu yerde töbüsünde solda sonda yak altın orta dövrünün madeniyatına tesli boğan. Tengeler ışırasadı. Sonda yak gülaldısların büyümler ışırasadı. Bu yerde bırak onun turaklı jasağalıklarını biz. Lekin ayrı vaxta vaxtınca konus baskalıklarına direk beredi. Sebebi hala bolğandan keyin bärbir tırışılık boğan. Devam ete bergen, turmus devam ete bergen. Ekonomikalık, madeni ömür üzülüksüz türde devam etken. Al onun dalitin Тикарға деректер болса, bırak sol Тикар кварталларда, yani Мұздаққанның алтын орда дәуірін тиісті болған кварталларда жасқан еді. Енді бұл қалаға моғолдар істиласы босқыны қаншалық тәсір көрсетті? Қала ұнамаған? Қала жаңғыз бар. Қалада енді біз мәселен хақатам қазып отырған мысалы Құбла бассейні, Құбла қоныс деп аталған қазы орнында 12-ші ғасырдың ақыры 13-ші ғасырдың басында тиісті мәдени қатламаларда күшлі жаңғын ізі барлықтары мәлім. Бірақ бұл толық қаланың барлық аймақтарында барлығы. Мен ал қазылған орындарда, соның ішінде Гаур қаланың ішінде өзінде де сол 13-ші ғасырдың басында тиісті мәдени қатламаларда бөлмелерде, ханалардың ішлерінде, құрылыстардың ішлерінде жаңғын ізлері барлықтары мәлім. Қалың қатлам сипатында, айрым жерде 10 см жем, айрым жерде 7-5 см, яғни айрым жерде 1 см көлеміндегі қалың қатлам бір мәдени қатлам болып кеткенлігі. Бұл демек үлкен жаңғын болғандықтарын дерек береді. Бұл демек ұрыстың хақиқаттан қиын болғандықтары, қаланың мәдени ырғажылуына кері тәсір жасағандықтарының мағлұматтарының бірі. Дегенмен бәрібір айтайық, бір тараптан теңгенің екі тарапы бар дегендей, міне аверс, реверс, сол монғолдар келгеннен кейін көпшілік деректерде мысалы Джувейниде, Джужаниде қала дуалларын құруға рұқсат бермегендіктері, бұл сол айтылған болса, Мавернахрда, сондай-ақ Хорезмде, Құбларал бойларында, дегенмен қаланың Рабат бөлімдерінде, яғни қаланың сыртқы бөлімінде халықтың қоныс басуына, диқандар кварталлары, өнерметтілер кварталлары, нанбайшылар кварталлары, өнерметтілердің өздері теріпұрышылар, шеше тауушылар, гүлалшылар болып бөлінулеріне бөліп жасауларына алып келді. Бұл болса қаланың шәһәрдің кеңеюіне, яғни урбанизация процесінің күшеюіне, қаланың әйелген аймағының кеңеюлеріне алып келді. Міне соның ақыбетінен тұрмыс тоқтап қалған емес. Қанша жаугершілік болса да, қанша ұрыс болса да, бәрібір кейіншілік қайта тыныш өмірді халқымыз сүйген, тыныш өмірде оның халықтың өзінің күнделікті тұрмысымен шұғылану давам еткен, бұл болса қаланың мәдениетінің, экономикасының гүлдеп жасауына алып келген. Qadarli teletomoshabinlar, Xo'jayli tumanidagi ko'hna manzillardan biri Gavur qala tarixiga bag'ishlangan ko'rsatuvimiz ham nihoyalab bormoqda. Bildirilgan fikr va ma'lumotlardan shuni angladikki, bu yerda o'z davrida rivojlangan kentlardan biri bo'lgan. Bu hududda bunday kentlar juda ko'plab topiladi. Ular haqida keyingi ko'rsatuvlarimizda hikoya qilishga harakat qilamiz. Shunday ekan, bizni kuzatib boring, yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.